Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мерамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Ұлытау ауданында туристік орындар көп болғанмен инфрақұрылым баяу жүргізілуде. Шетелдік қонақтарға еліміздің қастерлі мекендерін көрсету үшін мемлекеттен үлкен көмек қажет. Мемлекеттік қызметкерлер сотталушылардың тұрмыс тіршілігіне алаңдаулы. Консультативті кеңестік орган мүшелері АК-159-7 түзеу мекемесіне ат басын тіреп, жазасын өтеушілердің жағдайымен танысып қайтты. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері мұражайында фотокөрме ұйымдастырылды. 30 жыл ішінде музей қорына 12 мыңға тарта экспонат келіп түскен. Ұлытау ауданында көпшілік зиярат ететін қасиетті орындар жетерлік. Сондықтан да шетелден еліміздің әр түкпірінен туристер осы өңірге ағылып жатады. Алайда туристерге қызмет көрсету сапасы сын көтермейді. Жолнашар, инфрақұрылым жоқ. Бүгінде туризмді дамытуға тиісті шаралар қарастырылып жатыр дейді аудан әкімі өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте. Ұлытау ауданының жері 122 миллион 9 мың шаршы шақырым және 29 елді мекенде 15 мыңнан аса халық тұрады. Аудан халқының басты кәсібі ауыл шаруашылығы. 2018 жылы аудан бойынша ауыл шаруашылығынан 12 миллиард 180 миллион, өнеркәсіптен 1,5 миллиард, шағын өнеркәсіптен 310 миллион теңгеден астам мемлекетке пайда түскен. Сондай-ақ шаруашылықтар мал тұқымын асылдандыру бағдарламасы аясында мемлекеттен көмек алып отыр. Ұлытау ауданын дамытудың кешенді жоспары да өзіндік ерекше үлесін қосып келе жатыр. Яғни бұл жоспардың жұмыс ауқымы 12-22 жылдардың арасын қамтиып отыр. Осы жоспарда атқарылатын жобаларға 5 миллиард 740 миллион теңге бөлу көзделген. Яғни осы соманы жұмсау арқылы Ұлытау ауданында 9 ірі жоба іске асырылатын болады. Ұлты ясы Ұлытау деген тәмсіл Қазақта ертеден қалыптасқан. Бұл өңір талай ғасыр Қазақтың басын біріктірген астанасы хан ордасы болған. Аудан аумағында тарихи оқиғалардың ізі қалған мекендермен көпшілік тәуететін қастерлі орындар жетерлік. Сондықтан да жан-жақтан туристер де ағылып келіп жатады. Дегенмен саяхаттаушыларға көрсететін орындар көп болғанымен инфрақұрылым дами қоймаған. Жолдар нашар, арнайы қонақ үй жоқ, дәретханалар пайдалануға лайықсыз. Қонақ үйлерді оны мемлекет қаржысына жоспарлап салу деген ондай жол жоқ екенін қазір өздеріңіз білесіздер. Бірақ инвесторлар тарту арқылы осыны саламыз деп әрекет жасап жатқанымызға бірнеше жылдың жүзі болды. Бірақ бұл сұрақ өз шешімін таба қойып отырған жоқ. Бірақ жаңағы айтылған шаралардың жасалуы кішкене инвесторлардың да қызығушылығын арттырып келе жатыр. Аудан әкімінің айтуынша, арнайы қонақ үй болмағанымен туристерге қызмет көрсетуге, жатын орынмен қамтуға жергілікті тұрғындар көмектесуде. Сондай-ақ елді мекендерде халық аз тұратындықтан шағын және орта бизнесті дамыту кәсіпкерлерге аса тиімсіздеу. Ұлытауда туризмді дамыту, өңірге инвестиция тарту және халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру сияқты шаралар жыл сайын жоғарылап келеді. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында аязда қалған 51 шетелдік азамат құтқарылды. Алматы-Екатеринбург тас жолында автобустары сынып, далада қалған қонақтарға Сарышаған трассалық медициналық құтқару пунктінің құтқарушылары көмекке келген. Оқиға 5-ші желтоқсанға қараған түні болған. Автобус Новосибирск-Шымкент бағыты бойынша бара жатып, Саршаған кентінен 15 шақырым жерде тоқтап қалған. Жедел құтқару тобы 51 Өзбекстан тұрғындарын құтқарып, жақын маңдағы темір жол вокзалына жеткізілді. Жолаушылардың ешқайсысы медициналық көмекке мұқтаж болмаған. Трассалық медициналық құтқару пунктінің күшімен барлық жолаушылар темір жол вокзалына эвакуацияланды, және жартысы жақында орналасқан кемпингке жеткізілді. Медициналық көмекте ешкім мұқтаж болған жоқ. Мемлекеттік қызметкерлер сотталушылардың тұрмыс тіршілігіне алаңдаулы. Консультативті кеңестік орган мүшелері АК-159-7 түзеу мекемесіне ат басын тіреп, жазасын өтеушілердің жағдайымен танысып қайтты. Атап өту керек, қазіргі таңда Қарағанды облысындағы түзеу мекемелерінде ашылып жатқан бизнес ошақтары да аз емес. Бұл қамаудағылар үшін бұл табыс табуға таптырмас мүмкіндік болып отыр.
Мемлекетте кәсіби оқытумен қамтамасыз етіп қана қоймай, сонымен қатар сотталушыларды жазасын өтеу мерзімінде жұмысқа орналастыруға да мүдделі. Бұл мәселемен қазіргі таңда қылмыстық атқару жүйесі комитетінің қарамағындағы Қарағанды еңбек республикалық кәсіпорын айналысады. Сонымен қатар шағын және орта бизнес өкілдерді түзеу мекемелерінде жұмыс орындарын ашуда. Ал АК 59-да 7 мекемесінің аумағында темір бұйымдарын, киім түрлерін және де тамақ өнімдерін дайындайтын ірі өндірістік цехтар бар. Осы кәсіпорындарының жұмысымен комиссия мүшелері де танысты. Бұл түзеу мекемесінің бір ерекшелігі, бұл жерде арнайы оқыту орталығы да жұмыс істейді. Өздеріңіз байқағандай, бұл түзеу мекемесінде колледж бар. Бұл білім орталығы 2003 жылы ашылған болатын. Содан бері әртүрлі мамандық бойынша сотталушылар білім алуда. Оқуды бітіргеннен соң барлығына арнайы сертификат беріледі. Сол арқылы олар жұмысқа орналаса алады. Жалпы оқыту курсы 5-6 айға созылады. Темірден жасалған бұйымдар, киімдер және соңғы уақытта түзеу мекемелері құрылыс материалдарында шығара бастады. Сондай-ақ түрме басшылары кәсіпорын қуаттылығы бұдан да көп өнім түрлерін шығаруға қауқарлы екендігін айтты. Алайда өнімдерге сұраныс аз екен. Қарағанды қаласының әкімінің орынбасары Ирина Любарская бұл мәселені шешуге уәде берді. Мекеме басшысы айтып өткенде, бұл жердегі өнімдердің түр-түрі шығарылады, бірақ сұраныс аз. Алдағы уақытта бұл мәселе шешімін табатын болады. Өздеріңіз көргенде, бұл жерде шығаратын өнімдер сапалы әрі бағасы жағынан да қол жетімді. Ауқымды құрылыс жұмыстарына болсын, басқа шаруаларға болсын, осы жақтан шығатын материалдарды пайдалану керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда түзеу мекемесіндегі сотталушылардың 60% жалақы төленетін жұмыспен қамтылып отыр. Бұл оларға айыппұлдарын төлеуге және де өз отбасыларына көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері мұражайында шын жүректен музейге атты фото көрме өтті. Дәстүрге айналған шараның ерекшелігі мұндағы картиналар суретшілер тарапынан музейге сыйға берілген авторлық туындылар. 30 жыл ішінде мұражай қорына 12 мыңға тарта экспонат келіп түскен. Аталмыш фотокөрмеге өңіріміздегі суретшілердің 40-тан астам жұмыстары қойылған. Барлық картиналар шетелдік қылқалам шеберлерінің туындыларынан кем емес. Әрбір суреттің өзіндік ерекшелігі бар. Бірі ұлттық нақышта ою-өрнекпен салынса, енді бірінен отанға деген құрмет және түрлі кескінде бойылған тылсым бейнелерді көруге болады. Бүгінгі іс-шараның негізгі мақсаты соңғы 2 жылда музей қорына келіп түскен өнер туындыларын көпшілік қауымға ұсыну болып табылады. Және де бұнда Қазақстанға сонымен қатар алыс жақын шетелге танымалы суретшілердің жұмыстары бар. Мұнда академиялық суретшілердің жұмысынан бастап жастардың соңғы заманауи үлгіде салынған суреттері ұсынылған. Еркебұлан Молдабеков көпті өнерімен тәнті еткен сондай жас суретшілердің бірі. Бүгінде 200-ге жоқ туындысы бар. Оның картиналарының басым көпшілігі негізінен абстракциялы ою-өрнек түрінде бейнеленген. 2018 жыл мен үшін өте сәтті болды. Осы жылы өзімнің жеке көрмемді өткіздім. Және Бұқар жыраудың 350 жылдығына арналған мерейтой логотипін автор атандым. Мұражай қорында мен 3 картинам бар. Оларды жеке көрмемді өткізгеннен кейін сыйға тартқанмын. Музейге берілген сыйлықтар қаламыз бен өлкеміздің тарихында ерекше орны бар суретшілердің туындылары. Олардың осынау құнды картиналары ұрпақтан ұрпаққа жалғаса жетер өнер қазынасы екені сөзсіз. Ал аталмыш фото көрмеге келемін деушілерге 10 желтоқсанға дейін мұражай есігі ашық. Фатима Құлтаева, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жол тәртібін бұзған көптеген жүргізушілер әкімшілік айыппұлдарын төлемей келеді. Облыста жауапсыз борышкерлер мемлекетке 600 миллион теңге қарыз. Полиция қызметкерлері мен жеке сот орындаушылары жол ережесін сақтауды қадағалау мақсатында рейд жұмыстарын жүргізді. Здравствуйте, майор Жартыбаев. Мы пришли к вам по поводу штрафа. У вас имеется, согласно базе данных, неоплаченные штрафы.
Осылайша жол сақшылары айыппұлдан қашқан тұрғындар несігін қақты. Әкімшілік жауапкершілікке тартылған мына азамат мемлекетке 100 мыңнан астам теңге қарыз. Бұл айыппұл жол ережесін бұзған үшін салынып отыр. Уақытылы төленбегендіктен тұрмыстық техниканы тәркілеуге тура келді. Жалпы Қарағанды полиция қызметкерлері 11 ай ішінде әкімшілік құқық бұзушылық үшін 1,5 миллиард теңгеден астам айыппұл салған. Ал 900 миллионнан астамын өндіріп алды. Жедел алдын алу шарасына жол патрульдік полициялармен қатар жеке сот орындаушылары да жұмылдырылды. Борышкерлердің көбі айыппұлдарын уақытылы төлемейді. Жеке сот орындаушыларымен бірге тиісті шаралар қолданатын боламыз. Мәселен, Қазақстаннан шықпауға, шектеуге қаулы шығарып, оны орындап жатырмыз. Және жеке мүлкін тәркілейміз. Сондай-ақ акция аясында жедел бақылау орталығының қызметкерлері борышкерге тиесілі автокөлікті анықтады. Айыппұл төлемей мерзімі өтіп кеткен жүргізушінің темір тұлпары арнайы тұраққа жіберілді. 7 күн ішінде айыппұлын төлегісі келген жүргізуші көрсетілген соманың 50% ғана төлейді. Ал бұл уақыттан кейін төлемді толық төлеуі тиіс. Проведено оперативное мероприятие по задержанию автотранспорта должников. Жедел алдын алу шарасы аясында борышкерлердің автокөліктері тоқтатылды. Олар 50 айлық есептік көрсеткіштен жоғары тұлғалар. Бүгінгі таңда борышкерлерге тиесілі автокөлік анықталып тұраққа жіберілді. Жүргізуші айыппұлын төлеген уақытта ғана беріледі. Әкімшілік жаза белгіленген борышкерлер айыппұлды кез келген банкта немесе халыққа қызмет көрсету орталығында электронды үкімет порталы арқылы төлей алады. Онда міндетті түрде адамның жеке куәлігі қажет болады. Ал төленген түбіртекті тұрғылықты полиция бөліміне өткізу керек. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мектептердегі математика ғылымын дамыту мақсатында 102-ші мектеп гимназиясында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Онда Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ғалымдары мен мектеп ұжымы бірлесе оқушыларға бүгінгі математиканың даму жолын түсіндіріп талқылады. 102-ші мектеп гимназияда қарашайының 5-нен бастап математика нақты ғылымдар ғасыра айлығы ұйымдастырылды. Шара аясында Евней Бөкетов атына Қарағанды мемлекеттік университетінен Мұрат Рамазанов, Айбат Ешкеев сияқты профессорлар бастаған 4 ғалым келіп, математика пәнінің қырсырын оқушыларға түсіндіріп берді. Мұндай кездесулер оқушылардың ғылымға деген ынтасын арттырады, дейді мектеп ұстаздары. Біздің мектеп гимназияның ұстаздары болсын, оқушылары болсын, ғалымға деген қызығушылықтары өте зор. Зерттеушілік жұмыстары бар біздің балалардың жасап жатқан. Және де жобаларға қатысады. Әр салада, әр пән бойынша олимпиадаларға, пәндік олимпиадаларға қатысады. Бексұлтан Әміров 10-ші сынып оқушысы. Бексұлтан математика пәнін өте жақсы көреді. Бұған дейін де ұстаздары мен математика ағаларының көмегімен ғылыми жобаларды қорғап түрлі жарыстарға да қатысып жүр. Айтуынша аталмыш ғылым адамның логикалық ойлауын дамытуға әрбір атқаратын ісін жүйелеуге де ықпал жасайды. Өзі бұл шарадан зор тағылым алған. Болашақта да ғалым аға әпкелерінің ізін жалғастырмақ. Мұғалімдер мен атақты ғалымдар өз ойларын айтылып кетті, және де өз оқушыларда сұрақ қойылды. Осы мектепте осындай математика бағытынан жақсы іс-шаралар болып тұрса, біз тілектеспіз. Жартылысына бағытын таңдаған себебім өткен ол мен мамандық жағыма қарай керек. 102-ші мектепте мұндай шаралар үнемі өткізіліп тұрады. Танымы терең тұлғалар атты дөңгелек үстелде де ұстаздар мен оқушылар және ғалымдар математика ғылымының даму барысы жайлы еркін пікір алмасты. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.